Мемлекет басшысының бастамасымен 2011 жылы медиация туралы заң қабылданған болатын. Аталмыш құжат соңғы бірнеше жыл ішінде сот жүйесіне енгізілді. Осыған сәйкес медиация жөнінде кеңінен ақпарат алу мақсатында Степногорск қалалық сотының төрағасын сөзге тарттық. Мақсұтхан Сәлімұлы, жалпы медиация дегеніміз не және оның мақсаты қандай? Еліміз егемендік алып, тәуелсіздік туын желбіреткелі, осы бұрынғы дана билеріміз ұстанған бітімгершілік дәстүрі қайтадан жандануда. Соның айқын көрінісі медиация туралы заң қабылданды, қоғамымызға медиация институты кірді. Билердің дау мұраты бітім деген ұстанымын бүгін судьялар жалғастыруда. Атап айтқанда тараптар арасындағы дауларды шешер кезде судьялар қолданыстағы заң талабына сәйкес олардан міндетті түрде істі бітімгершілікпен бітіру туралы ұсыныс жасайды. Егер де тараптар ұсынысқа келіскен болса, дау бітімгершілікпен бітеді. Медиацияның басты мақсаты ұсақ-түйек даулардың сотқа бармай-ақ екі жақтың өзара келісіммен, ара-ағайынның араласуымен шешуге жағдай туғызады. Қысқаша айтсақ, медиацияның басты мақсаты қос тарапты бірдей қанағаттандыратын және даулардың дауласушылық деңгейін төмендететін өзара тиімді әрі өзара қолайлы шешім табу. Медиацияда кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс деген болмайды. Өзара тараптар тиімді шешім табуға тырысады. Яғни жанжалдасушы тараптар сотқа дейінді, сот барысында да кәсіби бітімгерге жүгінеді. Ол дауды тыңдаған соң өзінің шешімін ұсынады. Егер тараптар қалымдаса, онда медиациялық шешім қабылданады. Қандай азаматтар медиатор бола алады? Медиатор қызметі кәсіби және кәсіби емес жүйеде жүзеге асырылады. Жоғарғы білімі бар 25 жасқа жеткен Қазақстан Республикасының медиаторлар ассоциациясында арнайы оқығандығын растайтын сертификаты бар және кәсіпқой медиаторлар тізімінде тұрған тұлғалар кәсіпқой медиатор бола алады. Ал жасы 40-қа толған және кәсіпқой емес медиаторлар тізімінде тұрған азаматтар кәсіби емес медиатор бола алады. Кәсіпқойлар тізілімін ассоциация жасайды да, кәсіби емес негізде медиатор болғысы келгендер тұрғындар жиыны хаттамасының негізінде жергілікті атқару органдарына баруға тиіс. Жалпы медиатор болам деген адамдар ел алдында, халық алдында абыройлы, кіршіксіз, таза адамдар болуға тиіс. Қандай адамдар медиатор бола алмайды? Медиатор бола алмайтын адамдар олар мемлекеттік қызметкерлер, тергеуге алынған және әрекетке қабілетсіз немесе әрекетке қабілеті шектеулі адамдар, сондай-ақ жазасы өтелмеген немесе соттылығы алынбаған адамдар медиатор бола алмайды. Ал негізінен бітімгершілік арқылы қандай даулар және қылмыстар шешіледі? Медиация туралы заңымыздың заты бөлек болғанмен аты жалпы қазақ қоғамына жат ұғым емес. Бүгінгі күні медиация халқымыздың дарабоз билерінің игілікті дәстүрінің жалғасы болып табылады. Кішігірім қылмыстар болған кезде екі адам бір-бірімен ренжісіп қалады, немесе пендешілікпен біреудің бір затын ұрлайды, я болмаса балағат сөз айтылады. Ол ашу үстінде ауыр сөз айту оңай болғанмен келесі жаққа қиын тиеді де, осының бәрі заңға салып қарасақ қылмыс болып табылады. Заң бойынша қылмыстық теріс қылық немесе қазаға ұшыратумен байланысты емес, онша ауыр емес және ауырлығы орташа қылмыстар жасаған адам, жәбірленушімен, арыз берушімен татуласқан адам, оның ішінде медиация тәртібімен татуласқан адам келтірілген зиянды қалпына келтірсе, қылмыстық жауапкершіліктен босатылуға жатады. Бұл қылмыстық істер бойынша. Ал азаматтық істер бойынша айтатын болсақ, мысалы, қарызын қайтара алмай жүрген қаншама азаматтық даулар бар. Және де ерлі зайыптардың арасындағы некені бұзуға, ата-аналар құқығын пайдалануға, балалардың тұратын орнын анықтауға, немесе оларды асырайтын үлестерін қосуға арналған ата-аналардың ерлі зайыптардың арасындағы даулар қарауға жатады және медиация жолымен реттелуі мүмкін. Осындай келіспеушіліктің арасында арқасында адамдар бірін-бір сотқа сүйреп, әуре сарсаңға түсіп жатады. Ал медиация барысы болсақ, осыларды тезірек және екі жаққа қолайлы тәртіппен шешуге жағдай туғызады. Кейде сот барысында қаралатын істер ұзаққа созылып кетеді. Тараптар ризашылыққа келмей, облыстық сотқа, жоғарғы сотқа жүгініп жатады. Осының бәрі орасан көп уақыт және әжептәуір шығын келтіреді екі жаққа. Ал медиация болса, осының бәрінен арылуға көмектеседі заң деп табылады. Медиация жүйесі елімізде қашан пайда болған? Медиация тарихы тереңде жатыр. Жалпы бұл медиация деген ұғым, ол бітімгер деген ұғым. Қазақ халқының
ұлттық болмысына жақын ұғым деп ойлаймыз. Түрмесі болмаған, іргесі бері қазақ қоғамында небір даулы мәселелерді екі ауыз сөзбен біздің дана билеріміз шешіп жатқан. Сот жүйесіне бітімгершілік тәсілін енгізу қазақ халқының бүкіл әлемге үлгі болатын шешендігі мен көсемдігін жаңғыртуға жасалған игі қадам деп білеміз. Медиацияның түп тамыры тереңде. Адамдар қоғамы қашан пайда болды? Мен ойлаймын, бітімгершілік те сол кезде, сол заманда пайда болған. Бітімгер деген мамандық ел арасында, халық арасында көп қолданылған. Сөзге шешен ақсақалдар араздасқан екі жақты мәмілеге келтіріп, олардың дауларын арты үлкен дауға ұласпасын деп, ру мен рудың арасы бүлінбесін деп, даналық пен тапқырлықпен шешіп отырған. Медиация арқылы аяқталған істер саны қанша? Бүгінгі күні медиация арқылы атқарылып жатқан істердің жалпы саны аса көп емес. Бірақ санаулы ғана деп айтуға болады. Бірақ медиация институтын дамыту, оны халыққа түсіндіру жұмыстары қолға қарқынды түрде алынуда. Бүгінгі кездесуіміз, мен ойлаймын, сондай шараның бір беташары немесе лайықты жалғасы болып табылады ғой деп ойлаймын. Ал көрсеткіштер жайлы айтатын болсақ, 2016 жылы сотпен 2013 азаматтық іс қаралып, оның 31-і медиация тәртібімен аяқталған. Сол жылы қаралған қылмыстық болмаса әкімшілік істер жоқ. Ал 17-ші жылы сотпен 2927 азаматтық іс қаралып, оның 176-сы медиация тәртібімен аяқталды. 191 қылмыстық іс қаралып, оның 26-сы медиация тәртібімен аяқталды. 1108 әкімшілік іс қаралып, оның 24-і медиация тәртібімен аяқталған. Осы 2018 жылдың 1-ші тоқсанына келсек, 392 азаматтық іс қаралып, оның 27-сі медиация тәртібімен аяқталды. 40 қылмыстық іс қаралып, оның 2-і медиация тәртібімен аяқталды. 223 әкімшілік іс қаралып, оның 20-сы медиация тәртібімен аяқталды. Медиация жүйесін түсіндіру бойынша қандай шаралар қолға алынуда? Медиация тәртібін түсіндіру мақсатында Степногорск қалалық сотының судьяларымен көптеген шаралар атқарылып жатыр. Осы жылдың ішінде бір рет ауыл әкімдерімен кездесу өтті. Одан кейін Ақсу, Заводской, Қарабұлақ және Степногор ауылдарында болып, тұрғындармен кездесіп, осы медиация туралы шараларды түсіндіріп келдік. Ендігі жоспарымызда Изобильный және Бестөбе кенттерінде халықпен кездесу бар. Және осы айдың 29 күні кәсіби емес медиаторлармен кездесіп, оларға да осы заңның аясында түсіндіру ойымызда бар. Бұл жұмыстар әлі де жыл бойы жүргізіле береді ғой деп ойлаймын. Ал біздің өңіріміз бойынша медиаторлардың қатары қанша? Біздің қаламызда кәсіби бірақ медиатор бар. Және әрбір ауылдардың ішінде әлі сол бір-бірден екі-екіден ғана медиатор бар. Біз ойлаймыз, осы елмен, әкімдермен жұмыс істеп, солардың санын әрбір кеңшарда 5-ау, 6-ау, 7-ге жеткізсек деп ойлаймыз. Ауылдың абыройлы ақсақалдары, абыройлы азаматтары осы жұмысқа араласып көмектессе деген ой бар бізде. Медиация жұмысы сотқа дейін де, сот барысында да жүргізіледі, медиация тәсілі. Бағана мен айтып кеткендей, мысалға Қырыққұдық, Степногор ауылдарында сотқа жетіп жатқан істер өте аз, не жоқ десек те болады. Себебі өздерінің ауылдарындағы үсек-түйек дауларды, кішігірім қылмыстарды, әкімшілік әрекеттерді елдің ақсақалдары, абыройлы азаматтары өзара арағайын боп араласып шешіп жатады да, істер сотқа жетпейді. Мен ойлаймын, осылай біз медиация туралы заңның түпкілікті мақсатын, ол заңның көздеген шешімдерін елге жеткізе алсақ, барлық басқа ауылдарға да үлгі болады, және де басқа елдерде осыны қолдана бастайды ғой деп. Себебі ол қылмыстардың жоқтығы, даулардың жоқтығы, болмаса аздығы елдің арасында, халықтың арасында ынтымақ, бірлік бар екенін көрсетеді. Сондықтан ойлаймын, осы игі бастамалар өзінің лайықты жалғасын басқа да ауылдарда тапса екен. Елді, халықты бірлесіп, елбасы бастаған медиация жұмысын, осы игілікті бастаманы ел арасына таратып, заң аясында кең қолдану үшін шақыру ойымызда бар. Және шақырамыз да, осы заң бойынша елбасы бастаған игілікті бастама болғасын, халық арасында қолдау табады ғой деп ойлаймын.
Мақсұтхан Сәлімұлы толымды берген ақпараттарың үшін алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі бағдарламамызда жан-жақты ақпараттармен бөліскен Степногорск қалалық сотының төрағасы Мақсұтхан Сәлімұлы Ахметов болды. Келесі эфирде жүздескенше аман, сау болыңыздар.